Сәлем көрермен, бүгін сіздермен тез дайындалатын, ешқандай қиындықсы жасалатын тортың рецептімен бөліскім келеді. Үйдегі бар заттардан жасалады, қымбат торттардан ешқандай айырмашылығы жоқ, міндетті түрде жасап көріңіз. Ең алдымен ұнды илеуіштен міндетті түрде өткізіп аламыз, оны таза ыдысқа салып, оған 210-220 граммдай қант қосамыз. Одан кейін какао, кез келген түрі бола береді. Пакеттегі Royal фирмаларына немесе осындай менде сияқты асыл фирмасында қолдануға болады. Енді оған тұз қосамыз, және ас содасын саламыз. Одан кейін екі жұмыртқаны жарып саламыз. Соңында сұйық майды, сүтті және уксусты қосып, жақсылап миксермен араластырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл торт өте қарапайым және тез дайындалады, міндетті түрде жасап көріңіз. Енді какаосы шашырамас үшін, ең алдымен миксерді қоспай, осы жай ғана араластырып аламыз. Міне біркелкі шоколадты түрі болды, енді алдын ала 160 градусқа пешімізді қосып қоямыз, одан кейін формаға пергамент төсеп, шеткі жақтарына сәл сұйық май жағып, дайындап қойған қамырымызды құйып шығамыз. Менде форманың диаметрі 24 сантиметр. Құрметті көрермен, менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп қойыңыз. Алдағы уақытта көптеген ерекше дәмді рецептермен бөлісіп отырамын. Міне осы құйғаннан кейін біркелкі пісу үшін қозғап жіберу керек міндетті түрде, қызып тұрған пеште 50 минут пісіреміз. Торт піскеннен кейін кремсіз де ұсына беруге болады, бірақ креммен өте нәзік болып тұрады. Менде қарапайым оңай дайындалатын қайнатпалы крем, бұл кремді алдын ала дайындап қойға болады. Менің каналымда жасалу жолы бар, төменде описанияда рецептісін қалдырып кетемін. Міне тортымызда пісіп үлгерді, соғанан кейін формасынан аламыз. Осындай биек әдемі болып шығады. Бұны өз қалауыңызға қарай 2 немесе 3 бөлікке де бөлуге болады. Бірақ соғанан кейін бөлеміз. Мен осы 2 бөлікке бөлдім. Осы бөлердің алдында пышағымызды міндетті түрде алдын ала қайрап аламыз. Міне осылай корыштарымызды бөліп алғаннан кейін, әр корыштарға осылай сүт құя бастаймыз. Бұл неліктен, себебі корыштарымыз біздің сочный болып тұрады. Сіздер міндетті түрде бұл тортты жасап көріңіздер, сіздердің ойларыңыздан 100% шығады. Енді кремімізді 4-5 қасықтан салып, осылай тегістейміз. Келесі корышты дәл солай қайталаймыз. Торттың ең үстіңгі қабатын мен кесіп алдым, қазір соны үгітіп, үстіне, шетіне әсемдік үшін сеуіп шығамыз. Бұл торт өте оңай, әрі жеңіл дайындалады, өз қалауларыңыз бойынша әсемдеп жасай беруге болады. Міне тортымыз толықтай дайын болды, үстіне әсемдеуге болады, клубника немесе басқа да жемістерді қойып, осы тоңазғышқа бір суткаға дейін қойып қойсаңыз, тортыңыз одан әрі жұмсарады. Міне кесіп сіздерге көрсетіп жатырмын, көріп тұрғандарыңызды өте жұмсақ, әрі өте дәмді болып шығады. Назарларыңызға көп рахмет, қош сау болыңыздар.